Болашақпен шетелесқан 270 түлек Қазақстанға кері оралмаған. Мемлекеттік бағдарлама арқылы білім алғандар соңғы кезде стипендияны шетелге билет ретінде қарастыратын болған деп сынады бүгін сенатор Андрей Лукин. Үкімет басшысына жолданған депутаттық сауалында Лукин қап-қап қаражаттың тиімсіз игеріліп жатқанын айтқан. Ғылым және жоғары білім министрлігі грантты оңды-солды үлестіріп, шетелесқан стипендианттың білім алу алмауын жөнді қадағаламайды дейді сенатор. Бағдарлама іске қосылған 30 жылда түлектердің елге оралып, мамандығы бойынша үздіксіз еңбек өтеуін талай олқылықтар тіркелген. Шәкіртақыдан қағылғандардың мемлекет алдындағы берешегі 6,5 миллиардқа жеткен. В результате не всегда должная организация работы центра. Кепілге қойылған мүлікті заңсыз алып тастау фактілерде бар. Ал ереже бойынша стипендиат барлық шарттық міндеттемелерді орындағаннан кейін ғана алуға болады. Алайда осыған қарамастан орталықтың бұрынғы басшылығы міндеттемелерді орындамаған түлектер бойынша кепілдікті алып тастау туралы шешім қабылдады. Ал оларды оқытуға жұмсалған шығындар 100 миллион теңгеден асқан.